Сәлем, сәлем, достар, қалайсыңдар? Бізде бүгін кім туған күні? Раянаның. Раянаның туған күні. Раяна қаншаға толады? Раяна 9-ға толады. Біз қазір Раянаға мына жерде мынандай клубника шоколадының аз-ақ болып қалды да, сол үшін мынаны Нұрәли береді, мынаны Альфия береді, иә. И мына тортқа Еще мынандай гүл. Еще, иә, мынандай гүл. Сосын мынандай Мынау туған күніңмен деген, happy birthday Hello деген. Kitty торт қой. Hello Kitty ма мынау? Иә. Иә, бұлар бәрін біледі ше. Қазір мынаны жабыстырамыз, мынаның бетіне Сондай ма, қоямыз. Ұмытып тұр. Сөйтеміз да, мынаны жабыс, мыналар маған ше, мынаның ше көбелектері онша ұнамай тұр, бірақ қазір қойып көреміз да, қалай шығатынын ше. Күшті маған мына. Еще мынаның несі ұзын екен, мынаны қиямау деймін, кішкентай жартысынан, иә. Иә, ұнамай тұр маған да. Сөйтіп шли ұзын екен да. Негізі үйде ше туған күніңмен деген бар тұғын ше. Қазір соны көреміз ба? Қазір үйде мынандай туған күніңмен деген бар екен. Лучше осы дұрыс сияқты былай қойғанға ше. Мынау уже де болып кететін сияқты, иә. Қазір мына көбелектерін ғана аламын да и мынаны қоямын. Қазір мына жерге ма, былай ма, қазір мен істеп алайын, сосын кейін Мына жерге. түсіремін, иә. И мына жерде 9 деген свечамызды қоямыз. Қазір мыналарымызды ашып алдық. Мынаны қай жоқ, қай жерге қоятынымызды білмей тұрмын ше. Мынау өзі, мынау мынандай тұр өзі. Қазір, тоқта, давай мына жерге бүйтеміз, мынаны былай қоямыз и мынаны қоямыз. Анау ше, мына happy birthday, туған күніңмен деген бар ғой, соны осыған тіреп қою керек болып тұр ғой, өйткені бұның ше мынандай несі жоқ, мынаны қоятыны жоқ та. Мынаны былай қоямыз, иә, туған күніңмен деген бүйтіп қоямыз да. Міне, былай қойдық. Мынаны мына. И 9 дегенді мына жерге алдына қойма, Альфия қойғысы келіп тұр. Болды, осылай қоямыз да, қазір осымен жағамыз, иә. Иә. Одан кейін ше, иә, мынаны қазір Нұрәлі береді, мынаны Альфия береді, мынаны папасы береді. Мен торт жағып барамын. Әжесі ар жақта, әжесіне сіз Раянаны бізге көрсетпей отырыңыз дедік. Папамыз бізге жағып берді. Свет өшірейік та, свет өшірейік та, свет өшір. Туған күніңменен, туған күніңменен, туған күніңмен, Раяна, туған күнің! Вау, молодец, Раяна, туған күніңмен! Кәне, не беріп жатыр? Клубника в шоколаде, иә. Бетіне сүймейсіңдер ма, не? М? Иә, молодец. Нұрхан, Нұрхан, кән, Нұрхан біте ала ма екен? Біте алмай жүр. Раяна, ана торттың шетінен тістемейсің ба? Папасы гүл беріп жатыр. Ке, тістемейсің ба тортты? Тістесей, тістесей. Молодец. Қазір біз өзіміз басынан бетінен сүйіп, әдемілеп тойлаймыз, иә. Е, Нұрхан да өлең айтып жатыр. Туған күніңмен, ей, жаным.